Қайырлы түн, эфирде тәуліктен түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Мейірлан Алтынбек. Қылмыстық істерге қатысты кей сот процестерінің кейінге шегерілуі тіпті мүлдем тоқтатылуына дәлелдердің жетіспеушілігі себеп. Заңсыз жолмен жинақталған дәлелдерді судья жоққа шығаруға мәжбүр. Мұндайда қылмыстың дәлелденбеуінен күдікті сот залынан босатылып жатады. Судьялар бүгін өткен дөңгелек үстел басындағы жиында тергеушілердің жұмысын сынға алды. Айман Болатқызы жалғастырады. Бүгін Ақтөбе облысының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында судьялар, прокурорлар мен тергеушілер дөңгелек үстел басына жиналды. Ортаға салынған ортақ мәселе қылмыстық істер бойынша дәлелдемелерді бағалау. Жиын бастала сала облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының судьясы Ахметқали Молдағалиев қарсы алдында отырған үш тергеушіні сынға алды. Об этих нарушениях суд тергеушілерге бірнеше рет ескерту жасалды біздің тарапымыздан. Нәтиже болмай тұр. Қылмыстық істер дұрыс тергелмейді. Мәселен, бір сот отырысында қылмыстық іс материалын бейнематериалмен қосу жөнінде тергеу іс-әрекеті хаттамамен келісілмеген. Сондықтан тергелуші біліп тұрған мәліметтер хаттамаға толық түсірілмеген болып шықты. Тергеушілер жіберген осы қателік кесірінен процесс тоқтатылды. Мұндай мысалдар жетерлік. Қылмыстық іс дәлелдері сотқа өтпестен бұрын прокурорлармен бағаланады. Прокурор жиналған дәлелге қатысты бір заңсыздық анықтаса, сотқа жеткізбей дәлелді жоққа шығаруға құқылы. Ал Қазақстан Республикасы Қылмыстық атқару кодексінде бекітілген нормативке сай, әр дәлелдеменің қандай жолмен алынғандығына, оның анықтығына, дұрыстығына, шынайылығына судья баға береді. Содан кейін барып дәлелдемені сот материалына қосу, қоспауды шешеді. Осылай бірнеше сүзгіден өткен дәлел қоры азайып қалады. Тергеушілердің сапасы жұмысы салдарынан тіпті толығымен жоққа шығарылып жатады. Бұл күдіктінің қылмысы дәлелденген жоқ деген сөз. Судья ондайда қылмыстың дәлелденбеуі себепті күдіктіні босатуға мәжбүр. Бүгінгі жиын барысында тергеушілер өз тарапына айтылған барлық есірткілерді қабыл алды. Судьялар енді нәтиже күтеді. Айман Болатқызы, Марат Ақажанов, Тәулік. Мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмекті тағайындау рәсімі енді халыққа қызмет көрсету орталықтарында жасалады. Мүгедек бала үшін жәрдемақы алу құжаттарында осында келіп рәсімдеуге мүмкіндік бар. Ақтөбедегі халыққа қызмет көрсету орталығында жаңа 25 түрлі қызмет көрсетіле бастады. Жаңашылдықтар жайында Гүлвира Сейтенованың материалында. Мәселен, университетті бітіргендігіңіз туралы дипломды жоғалтып алдыңыз делік. Құжатты қайта жасату үшін білім алған оқу орнынан бастап, талай мекеменің табалдырығын тоздырасыз. Ал енді дипломның телнұсқасы дубликатын халыққа қызмет көрсету орталығында жасатуға болады. Құжат 10 күнде дайындалады. Тағы бір мысал, мейрамхана салам деп жер телімін алып, кейін орнына үй тұрғызатын болсаңыз, атқарушы органдардың рұқсаты қажет. Жер телімінің нысаналы мақсатын өзгерту жайындағы шешім бұдан былай осы орталықта беріледі. С 1 января текущего года во всех центрах обслуживания населения. Мүгедек бала жәрдемақысын алу үшін, мүгедектер арбасын алу үшін, санаторий, курорттық ем тағайындау үшін құжаттарды рәсімдеу, жұмыссыз азаматтарды есепке қою және тіркеу, мемлекеттік адресті әлеуметтік көмекті тағайындау секілді бірнеше қызмет түрлерде осы халыққа қызмет көрсету орталықтарында көрсетіледі. Қауіпті жүкті тасымалдауға арналған рұқсат құжаты, іздестіру жұмыстарын жүргізу үшін жер учаскесін пайдалануға рұқсат алу, 2-ші, 3-ші және 4-ші санаттағы нысандар үшін мемлекеттік экологиялық сараптама қорытындысын алу үшін халыққа қызмет көрсету орталығына жүгінуге болады. Айта кеткен жөн, бұл қызметтер өз басқармаларында да қатар атқарыла береді. Ақтөбеліктер әзірге жаңа қызметтердің ешбір түрін пайдаланған жоқ, өйткені көпшілік бұдан бейхабар. Мамандарымыз аталған қызметтерді көрсетуге дайын. Осылайша қазір халыққа қызмет көрсету орталығында ұсынылатын қызмет түрі 171-ге жетті. Қызметтердің көбейгеніне қарамастан орталыққа қосымша маман алынбайды. Құжаттарды рәсімдеумен 40 қызметкер айналысады. Гүлвира Сейтенова, Марат Ақажанов, Тәулік. Бүгін облыстық орман және аңшылық шаруашылығы аумақтық инспекциясы өткен жылды қорытындылады. Мамандардың айтуынша, өткен жылы 725 гектар жерге ағаш егілген. Жасыл желек қаламызға қайдан әкелінді, бөлінген қаражат қандай? Ақбаян Сұлтан Мұратованың репортажында. Ағашты отын қылатындар қатары азайған облыстық орман және аңшылық шаруашылығы аумақтық инспекциясындағылар мұны соңғы уақытта кейбір ауылдық жерлерге көгілдір отын тартыла бастағандығымен қоғамда қоршаған ортаны қорғау мәдениеті қалыптасып келе жатқандығымен байланыстырады. Өткен жылы бірде бір заңсыз ағаш кесу дерегі тіркелмеген, өрт оқиғалары да сиреген. 2010 жылы Ақтөбе облысы аумағында орман шаруашылығы мемлекеттік мекемелері 725 гектар ағаш өсімдіктерін отырғызды. Сонымен қатар есеп бойынша есептің аяғында осы жылы, өткен жылы 879 гектар орман алқаптары орманмен қамтылған
дәржеге өткізілді. Ағаш егудің қырсырын білмейтін алты орманшы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Міндеттерін дұрыс атқара алмағандарға 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынған. Ағаш көлемін орман және ағаш шаруашылық комитеті бекітіп береді. Сол бойынша орман шаруашылықтары өзінің жаңағы ағаш кесетін, ағаш кеспе ағаш аймағын жаңағы ереже бойынша белгілеу керек. Яғни кеспе ағаш аймағының бағаналар қою керек, жаңағы бұрыштарына белгілеп. Сосын қандай ағаштың жаңағы санитарлық кесілуі болса, қай ағаштың кесілетін, олар жаңағы немен белгілеп, балтамен немен сызықшамен белгілеп есеп қою керек, жаңағы белгі қою керек. Ол сондай кемшіліктер жасалмаған, яғни бағаналар қойылмаған, жаңағы кеспе ағаш аймақтары кесілетін ағаш, іріктелетін, сол кесуге арналған іріктелетін ағаштар дұрыс белгіленбеген. Облыс аумағының 203 мың гектары мемлекеттік орман қорына жатады. Биыл аталған аумақты көгалдандыруға қазынадан 3 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Егілген ағаштың дені қарағай. Орман шаруашылығындағылар көп ағаштың ішінде біздің өңірдің ауа райына шыдамдысы, жерсінгіші осы өсімдік дейді. Ақпан Сұлтанмұрат, Сергей Калашников, Тәулік. Мемлекет басшысының Қазақстан жолы 2050 бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ атты жолдауын бүгін қала активі қызу талқылады. Отырыста қала басшысы Ерхан Омаров президент басымдық берген бағыттарға кеңінен тоқталды. Ақтөбе алдағы жылдары миллиондар қаласын айналады. Ол үшін шаһардың әлеуетін жан-жақты дамытуымыз керек, деді қала басы. Сондай-ақ елбасы жолдауына сәйкес биыл медицина саласына да көп көңіл бөлінбекші. Болашақта ірі медициналық мекемелер пайда болады. Актив отырысында президент жолдауына байланысты Нұр Отан партиясы қалалық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Ахат Мырзалин, Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің доценті Байдулла Мәмбетовтер өз пікірлерін білдірді. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде ақын Жақсылық Айжановпен кездесу кеші өтті. Айтар сыр мәлі көп, жасырмаймын деп аталатын кешке ақтөбелік қаламгерлер, зиялы қауым мен университет студенттері, оқытушылары қатысты. О бастан ақ тірлігіміз бір еді. Енді міне даусыңдесі болған көк төбетім саған қара бөледі. Оралу, табиғат пен жүрек, аңсау секілді кітаптардың авторы, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Жақсылық Айжановпен кездесуге келгендердің қарасы мол болды. Студенттер ақынның өлеңдерін оқыса, қаламдастары ақынның шығармашылығы мен өмірі жайлы әңгіме өрбітті. Жақсылық Айжановқа жәкеңе келетін болса, оған жәкең да рекламалардың қажеті жоқ. Ол кісі облыс аты жөні мәшһүр, республикалыға белгілі ақын, азаматтығы өз алдына бір төбе ол кісінің. Енді бұрын бірнеше жинақ шығарды. Мынау енді кеше соңғы жинағы 13-ші жылы шықты, аңсау деген. Енді бұның орны бөлек. Өзегі болдың өртімнің, санамда қайта серпілдің, Құрманғазының күйінде күмбірлеп қайта шертілдің, тәуелсіздігім деп жырлаған ақынның шығармашылық ғұмыры жайлы естелігін студенттер өз аузынан тыңдады. Ол кісінің өлеңдерін тек қана біз емес, бізден де жоғары буындар, бізден де кейінгі буындар, біздің ұрпақтарымыз оқиды деген нық сеніммен айта аламын. Өйткені кез келген қазақтың баласы негізі өлеңге құмар болу керек. Кез келген қазақтың баласы өзінің ақындарын біліп жүру керек. Кездесу кесінде жұртсүйер қауым назарына ақын өлеңдерінен дайындалған бейне баян ұсынылды. Сондай ақ кешті өнерпаздар ән күймен әрледі. Ғалия Серікқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Ақтөбелік балғындар жарап тұр. 22-26 қаңтар аралығында Алматы қаласында Муайтайдан ел чемпионаты өткен болатын. Осы жарыста қаламыздағы Асылхан Бусырманов атындағы спорт мектебінің 12 тай боксшысы топ жарды. Жүлдегерлердің қоржынында 2 алтын, 5 күміс, 5 қола медаль бар. Жастар мен жасөспірімдер арасында өткен додаға Ақтөбеден барлығы 22 спортшы қатысты. Өңірде соңғы 2 жылда ғана қолға алына бастаған спорттың бұл түрімен Асылхан Бусырманов атындағы спорт мектебінде 100-ге жуық бала шұғылданды. Тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы осындай болды. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.